жағас татары жайттың жай жапсаранықталуда. Іс сотқа дейінгі тергеп тексерулердің бірыңғай тізіліміне енгізілді. Естеріңізге сала кетейік. 7-ші қаңтар күні Мамлют Қостанай автожолында жағас татар жайты орын алды. Nissan Murano, Audi A6 және Toyota Avensis маркалы көліктер бір-біріне соғылған. Салдарынан Toyota машинасын тізгіндеген 36 жастағы жүргізуші мен 17 жастағы жолаушысы қайтыс болды. Тағы 8 адам түрлі дене жарақатымен медициналық мекемелерге жеткізілді. Біреуі 2014 жылғы бала. Күні кешеде өңірде мұндай 2 жол көлік оқиғасы тіркелді. Екеуі де Аққайың ауданындағы Аралаға шауылы маңында болды. Бірінші жағдайда 2 адам жарақат алды. 3 көліктің қатысуымен болған 3-ші оқиға салдарынан 4 адам ауруханаға жүгінді. Аталған фактілер бойынша сотқа дейінгі тергеу жұмыстары жүріп жатыр. Құрметті тұрғындар және Солтүстік Қазақстан облысының қонақтары, сіздерді өткір қажеттіліксіз елді мекендерден шықпауларыңызды және жол қозғалыс ережелерін қатаң сақтауларыңызды сұраймыз. Жалпы өткен жылы өңірде 382 жол көлік оқиғасы тіркелді. 48 адам қаза тауып, 531 адам түрлі дене жарақатын алған. Байболат Бектемірұлы, Алдияр Айтбаев, Азамат Баймұқан, МТРК.